Kazakstan şahtasındağı kaygılı oqiğağa baylanıstı bayağıda jılı kençiler künne arnalğan barlıq merekelik şaralar toxtatıldı. Örtin sebepterin anıqtau uzaqqa sozılmaq. Al iyesi Lakshmi Mittal'dın Kazakstan'dağı tağdıra kümendi. Төтенше жағдайдағы өртті сөндіру мүмкін емес дегенмен 27 тау-кен құтқару бөлімшесі тәулік бойы жұмыс істеуде. Олар қазармалық жағдайға ауыстырылды. Ең көбі 10 сағат демалады және қайтадан жер астына түседі. Енді олар гипс линтелдерін сала бастады. Өрт ошағы қоршалған. Шахтада біз енді іздестіру жұмыстарын аяқтадық. Ол демалыс күндері бұқаралық ақпаратта біз ақпарат берген болатынбыз. 5 адам табылды. Олардың мәйіттері өздерінің туыстарына берілді. Қазіргі таңда құтқарушылармен өрт сөндіру жұмыстары атқарылуда. Цель исключить попадание кислорода в выработку. Мақсат өрт болып жатқан қазбаларға оттегінің түсуін болдырмау. Қолда бар ошақтардың арқасында оттегі жоғалу керек. Содан кейін апаттық аймақты ұзақ салқындату процесі болады. Егер біз бір айдан кейін барлығын қайта ашып тастасақ, қайтадан оттегі кіреді. Мұндай кезде не болатынын үйінде пеш жағатындар жақсы біледі. Тағы да өрт шығады. Тау-кен жұмыстарының салқындауы бір жылға созылуы мүмкін. Сондықтан үкіметтік комиссия апат орнына қашан кіре алатыны және олар сол жерден бірдеңе таба ала ма белгісіз. Қазір әлеуметтік желілерде таратылып жатқан өрттің нұсқасын комиссия жоққа шығарды. Шахтерлардың өздері оны сандырақ деп санайды. Кеншілердің жаппай қырылуының қайталанған жағдайларына байланысты үкіметте меншік иесінің ауысуы туралы ойланды. Өйткені ArcelorMittal Теміртау компаниясы инвестициялық міндеттемелерді орындамайды. Жұртшылық ресейлік компанияға металлургия зауытын сату туралы нұсқан айтты. Бұл маңызды келіссөздер процесі болуы керек. Сондықтан егер әркім өз деңгейінде түсініктеме берсе, қабілетсіз болса, бұл дұрыс болмайды. Сонымен қатар, бұл келіссөздер процесіне әсер ету мүмкін. Мәлімдеме қазірдің өзінде жасалды. Менің ойымша саяси шешім бар. Сондықтан біз жұмыс істейміз. Меншік иесі төлем қабілетті болуы керек деді қаржы министрі, бірақ биліктің кесіп айтары әлі де жоқ. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.